Жаңағыла ауданында ашық әкімдік орталығы ашылды. Жобаның мақсаты тұрғындарға жедел әрі сапалы қызмет көрсету, жемқорлықтың алдын алу. Осылайша халыққа қызмет көрсету орталықтарының да жүктемесі азаймақ. Бұрын әкімдіктің немесе түрлі мекеменің табалдырығын тоздырып жүрген азаматтар енді осында келіп, өздеріне керек қызметті ала алады. Ал ол үшін арнайы мамандар кеңес береді. Жемқорлық өңірлердің өркенін өсірмей тұрған шақта ашық әкімдік қызметі ауадай қажет. Көз қысты бармақ басына болдыртпайтын тың жобаға жауапты тұлғалар үнемі халық алдында есеп беріп отырады. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасы Әлік Жатқанбайұлы Шпекбаев осы барлық өңірлерде ашық әкімдікті ашу жөнінде еліміздің президентіне ұсыныс берген болатын. Бұл қолдау тауып, қазіргі таңда біздің батыс қазақстанда бұл 6-шы ашық әкімдік ашылып жатыр. Орталықтың ашылу салтанатына кейін аудандық бөлім басшылары және белсенділермен кездесу өткізілді. Жиынға сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Рүстем Ахмырзаев қатысты. Басқосуда қоғамдық және мемлекеттік қызметкерлер арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастырудың маңыздылығы талқыланды. Сымбат Қыпшақбай, Ержан Тойлыбай, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.